Ardақ тағайын, талай қыздың арманы, талай эстрадамызда өзіндік орны бар. JS тобы келіп отыр, олай болса қарсы алыңыздар. Бүгін біздің студиямызда JS тобы. Ассаламу алейкум, жігіттер. Қалайсыңдар? Көңіл күй қалай? Шүкір, тамаша. Екеуің қазірдің тілімен айтқанда мінандай болып отырсыңдар. Көңіл күй бәрі жақсы ғой. Талап бастаған біздің студиямызға келгендеріңе көптен көп рахмет. Қасиетті ораза айы қабыл болсын. Оразада тілеген тілектеріңе жетіңдер. Ауыз бекіткен шығарсыңдар. Оразаларың қабыл болсын. Енді мынау шығармашылыққа келейік. Шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Шығармашылығымызда әзірге екі қоржынымызда екі әніміз бар, дайын. Тағы да төрт әніміз өңделуде. Жақында бейнебаян түсірдік. Ибрагим Исаев атамыздың сөзіне жазылған Пашалидің әніне бейнебаян түсірдік. Алла қаласа жақында көріп қаларсыздар. Қай жақта түсірілді бейнебаян? Осы қаланың Алматы қаласының сыртында түсірдік. Сыртында, иә? Кім режиссер, сценарий қандай, ән қандай, ән көңілден бе, әлде баяу ән бе дегендей? Әннің тақырыбы баяғы махаббат. Ал режиссерге келетін болсақ, өзіміздің жақын жұлдыз баламыз Нұрсұлтан атты бауырымыз Россияда білім алып келген, сол жігіт түсірді. Жалпы режиссер өзім деп айтсам да болады, екеміз ақылдасып өшірді. Енді махаббат тақырыбын таңдауларына себеп болған, енді өздеріңде жассыңдар, әлі талай ғашық боласыңдар дегенде, енді бойдақтықтың ауылымен қашан қош айтысасыңдар? Бойдақтықтан гөрі қазір бізден бас қатырып жатқанымыз жоқ оған. Шыны керек, жұмыс, карьера қолып, Алла қаласа бәрі орнымен болатын шығар деп ойлаймын. Енді біреусің Жүргенов өнер академиясында, екіншісің Елебековте оқыдыңдар, иә? Жалпы кімнен дәріс алдыңдар? Мен өзім Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясын тәмамдадым. Рахила Машроводан жаңа білім алып шықтым. Актерлық шеберлік, иә? Солай ғой. Неге актерлық шеберліктен қазір эстрадаға ауыстың? Эстрадада бауырымыз екеміз негізі бала күнімізден екеміз қос дауысты ән айтып жүрген болатынбыз. Енді оқу керек болды, білім алу керек болды, шыңдалу керек болды. Сонымен оқу бітіріп осы жаңағы қалай айтады бағыт. Сол бағытты ұстанғымыз келді ән жағынан. Яғни әншілікке бет бұрдық. Енді сен Елебековте оқыдың, иә? Елебековте эстрада вокалда оқыдым. Яғни өз мамандығыңда, өзіңнің Досаев Жанболат деген ағайды оқыдық, сол кісіден дәріс алдық. Одан кейін тағы бір кісілер болды, Лиза апайымыз бар, сол кісілерден сабақ алдық. Одан кейін сол жерді бітірдік, алла беріп бір жыл болып қалды бітіргенімізге. Енді өнерге қадам басып бісмілдеп келе жатырмыз дейсің ғой. Қай жақтың тумасысыңдар? Есік қаласының тумасымыз. Оу, алыстан екенсіңдер ғой. Алыс емес, 60 шақырым. Әдейілеп қалжыңдап айтып жатқаным ғой. Жаңа тағы да театр сахнасына оралайықшы, жалпы театрға оралайықшы. Актерлық мамандықты бітірдің, тәмамдадың. Жалпы театрға неге бармадың? Әкем театр, қара шаңырақты аңсамайтын актер жоқ. Иә, ол театрдың жөні бөлек, театрға деген тек ол ойын тек театр болу керек те. Ол үшін актер мамандығы тек ол басқа нәрсемен, қалай айтады қазақта, екі кеменің басын суға кетеді дейсің, суға батады деген. Иә, сендер көптен көп рахмет, халыққа деген таңғы тілектерің әрқашан қазақ елі аман болсын. Осы ораза айы тек қана сауаптардан болайық, тұтқан оразамыз қабыл болсын барша жолдастарымызға, барша қазақ еліне шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Жақсы, рахмет, шығармашылық табыс тілеймін сендерге. Аман болыңдар, бақытты болыңдар. Ардақ тағайын, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар.